Түнде Алматы облысының Кербұлақ Қоғалы тас жолында қар құрсауында 9 көлік пен 14 адам қалып қойды. Жолаушылардың ішінде 2 бала болған. Шұғыл түрде жедел құтқару жасағы жолда қалғандардың көлігін қардан шығарып, әрі қарай жүруіне көмектесті. Абырой болғанда бәрі аман. Бүгін Алматы облысының бірқатар бағыттары бойынша қозғалыстарға шектеулер қойылып, жолдар жабылды. Қаңтардың 12-сі мен 14 аралығында қалың қар жауып, өңірдің таулы аймақтарында қар көшкіні болуы мүмкін. Осыған байланысты төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері сақ болуға шақырады. Облыс аумағында біздің тұрғындарымызға және облыс аумағына қонаққа келген кісілерге мына қыс мезгілінде ауа райына көңіл бөліп, болмаса республикалық қазақ автодор мекемесіне 72 73 88 36 13, болмаса облыстық ішкі істер жол полиция басқармасына 22 43 61 телефонына звондап, қай жол жабық, қай жол ашық екенін біліп, жолға шыққандар ықтимал деп ескерту бергіміз келеді.